Енді қазір кітапты шықты деп қуанып отырмын. Бірақ соны түсінетін қазақ аз ғана болады да. Себебі неге? Бұның ішінде мен осы бастан мүмкін тарихта қалсын. Абай атамыздың сандарында өзгеріс бар екен да. Менің жазған сол өлең жаздырған сан менен Абай атамыздың кейбір өлеңдерінің сандары басқаша. Мен 232 дейтін болсам, мысалы 132 дейтін болсам, Абай атамызда ол 134 болып тұр ол ұғым. Міне, осындай нәрсе бар, бұны кім ашады қазір? Ешкім түсінбейді қазір. Неге сол сан неге тұр деген Құранның басындағы әр аяттың басында сан неге тұр деген сұрақты жауап бере алмайсың. Сен соны дейді, сандайдың атын білмедің деп қаншама кешегі пендеміздің өрінде соған кім деп отыр? Құранды білмейді екенсің деп. Мен санын айтсам, олар айтты, бітті енді сен санданы атын білмедің, Құранды білмедің дейді. Сүренің атын айтпадың деп. Мен айтпадым оны, санын айттым. Міне осындай қазір бұның бәрін кім ойлану керек? Бұны мінекі қазір осы елдің басында халыққа ақыл айтып жүрген, мен білімдім, мен кереметтім дегендердің қазір ойланатын уақыт болды. Ойланатын уақыт өтіп кетті болған жоқ. Мына Рағыт сүресінде 253 бетінде жазылған екен. Одан басқа тәңір жоқ дейді. Олар егер Құран арқылы таулар жүріп, жер бөлшектеніп, өліктер сөйлестірілсе де сенбейді дейді. Алайда барлығы Алла Тағаланың деп тұр. Я айтып тұрмын, өліктер сөйлестірілсе де сенбейді. Енді оны көрдің бе? Бұл жерде қазір жағдайда адам мынау біз компьютер сияқтымыз да. Біз компьютер сияқты. Белгілі бір компьютер процессорға бағынады ғой. Ол процессор сыйымдылығы. Сенің компьютердің процессорының сыйымдылығы көп болған сайын, сен ана көп есептер тез шешесің, тез нәрселерді атқарасың, сенің компьютерің қалыпты жұмыс істейді, ақпарат көп сыйымдылығы. Егер де сен сол процессорың төмендеген сайын, сен сол кезде сыйымдылығыңды алады. Ол процессор қаяқта тұр? Соны Алла Тағала миын жаратқан. Біздің миымыз өтіріктен пайда болады. Біздің миымыз өтірік, жалған нәрсе. Әлемдегі барлық жалған нәрсенің бәрі біздің миымызда тұр да. Мінекей. Тағдыр қалай жазылады? Ана сенің миыңды кірген кезде сол сенің өтіріктің бәрі миыңда тұр. Міне. Сенің миың өтірік. Сол миыңды қоршап қойған сүйекпенен, сосын оған тері берген, сондықтан бас ең адамзаттың ең құнды жері бастан ұруға болмайды, әйелдің жағынан ұруға болмайды дейтін себебі бас өте нәзік, оны қорауға тыныған. Өйткені әйелдің жағынан ұрсаң, бетіндегі ана жаны өліп кетеді, өзі бас ажырап қалады. Ал енді біздің исламда тұр ғой, басын төбелес, мына баспен не, осының бәрі. Енді сол енді ібіліс не істейді? Бірінші басты қалайды адамзаттың басын ана өтірікті шыңға айналдыру керек. Ібілістің бар өтірігі білімі біздің басымызда тұр, білім біздің миымызда тұр. Білім осы бүкіл білім серый вещество дейді ғой. Осы серый вещество білім деген мына ібіліс деген сол сұрғылт, ақшыл сұрғылт, сол біздің мына миымызда тұр. Сенің бүкіл әлемдегі қиямет қайымға да несін сенің басыңда білім Алла Тағала сондай ақ қой. Соны меңгер деп. Біз соны енді қаншалықсын меңгере аламыз? Мидың. Қайсының қолсын соны міне қазақта тұр. Басты қорғау керек. Мына бүкіл термен жалғау керек. Сол мидан біз өзімізден аламыз ақпаратты. Сол мидағы соның әрбір мысалы көз біз көреміз бе? Көргенімізді ми міндетті түрде теріс дейді. Өтірік қой. Біз теріс қарай көреміз. Сосын теріс дегеннен кейін соны арқылы біз соны оңға айналдырамыз. Бұның бәрі проекция дейді, бұның бәрі ғылымда дәлелденген мінекей. Сондықтан қазір бірінші мына бастың мына тазармай біз дұрыс сөйлей алмаймыз. Біздің басымыз миымыз жұмыс істемей, соны шәкәріміз айтқан таза ақыл мида босқа жатса шіріп болды азат деген мінекей. Сондықтан қазіргі біздің қазақ халқының ең бір азғындығы осы ақ жаулық байлығын жоғалтып алған. Ақ жаулық деген тек қана әйелдердің орамалынан байланысты емес. Ол ақ жаулық сенің анаңның сүтімен байланысты. Ақ жаулық сенің осы мына діліңмен байланысты. Осы ақ жаулық қуатын жоғалтып алғанбыз. Біздің қазір миымыз теріс қарай кәдімгі біз мына мидағы өтірікті шыңға айналдырып алғанбыз. Қосалай ойланамыз, біз өтірікті шыңдай қабылдаймыз қазір. Ал шыңды теріс қарай қабылдаймыз. Шамды бір өтірік ертегіде қабылдаймыз мінекей. Осының бәрі деген біз, осының бәрі бастан. Сондықтан қатынды бастан деген қазақтың сөзі бар мінекей. Осындай жағдайда біз қазір әйелдеріміз егерде түзелмейтін болса, біз қазақ ұлт болып, біз керемет болып, ұрықтық ел болып айналынбаймыз. Осының бәрі жалған нәрсе. Біздің әрбір әйелдерімізде қазір қазақ халқында үлкен қанында жатқан құпия қасиет, тектілік жатыр.
Осылардың бәрін қояту, бәрі қарама-қарсылықтан пайда болады. Міне осындай сұрақтар тұрып жатыр. Маған бір сұрақ қойыпты Россиядан бір қазағымыз. Аға, сіз осындай айтыпсыз, сен Құранда мына жақсы көргендердің ішінде жаманшылық тұр, жек көргендердің ішінде жақсылық тұр деп, сонда ол адамдарың сен сонда иә. Рас, мінекей, біз ең деген қазір адамды қандай пайда болады. Сенде сана болатын болса, ана отырған көтін ашып жүрген, жалаң ашып жүрген соң әйелдердің ішіндегі сен жақсылықты көріп тұрасың да. Әттең ай мынауысын істейтін болса, мына қасиеті оянар еді ғой деп. Міне, қазір мен қарап отырсам осындай азапқа түсіріп жүргендің әр қайсынан бір жақсылығын көріп тұрамын да, менің ұрысым, менің сөгісім бәрі қалайда анау жамандықтан ажырса екен деген мақсатта болады да. Оны мен жек көріп айтпаймын. Ана қасиет, мына қазақтың тектілігі жоғалып бара тұр. Әттең сонысын оятса екен деймін да. Соны жұрт ойлайды, мен қарғай, мына кісі қарғайды деп. Қарғай демес, ол сенің, ол қарғыс емес, ол Құдайдың тұрған анау лағынеті, сенде тұрған жамандықты атып тұрған нәрсе ол. Енді ол әртүрлі жағдайда жек көруге болады ғой. Мүмкін ол басқа жағдайда жек көру, мысалы деген мен келатып жолда аварияға түстім. Сонда ойлаймын, не болды ма? Жамандық қой. Иә. Бірақ мені Құдай сақтап қалды да солай. Иә. Өзіңіз білесіз. Иә. Ол оның бәрі осын, міне, ол сен солай ғана өткен сенде жетеден қауырап алғаннан солай ойлап тұрсың да. Сол нәрсеге соны мен өзім кінәлі мынау. Жақсылық жатыр. Міне көрдің бе? Жаман сол сені сол тұрған. Мені тоқтату үшін аварияға түстің. Иә, сен сондықтан соған түстің бе? Егер де сол неге түспейтін болсаң, мүмкін сенде онан да жаман нәрсе болар еді да, мінекей. Соны тоқтату үшін Алла Тағала сен істеген сауабыңмен, сонымен ананы алды да, кішкентай ғана аз ғанасына мүмкін оның артында ажал тұрған шығар. Мүмкін сен оны біреуді сен өмірін қиып кетіп түрмеге жатуың керек шығар. Сол тағдырыңда тұрған нені сол нәрсені солай алып тастады. Біздің саған сауабым көбісі айтады, мен садақа бердім, Құран оқыдым, қатым Құран іштім, неге бұны жамандыққа түстің дейді. Ол жамандық сен алдында көретін жаманның мыңнан бір ғана бөлігі шығар дегенге біздің ақылымыз жетпейді. Міне осындай болса, ол ғана сендер дейді аштықпенен, азаппенен, әртүрлі ауруменен сыналмай жәннаттық болып кетесіңдер ме дейді. Міне. Сендер сыналмай қалай жәннаттық болып? Ол сыналу деген не біз? Соны айтады. Алла дейді, жақсы көрген пендесін сынайды деген бар ғой. Бірақ ол недір? Біздің қанша бір кәрімет болған менде, біздің бұрынғы өмірімізде, тағдырымызда жаманшылықтар тұр. Сол біз жаманшылықтарымызды жоймай, біз жәннаттық алып Құдайға жақындаймыз. Біз анау тарихатқа барып, Нақшбандиге өтіп, біз қол бере салып, біз керемет жәннат осылардың бір өтірік нәрсе да. Оның бәрі тарихат та, мағрипат та, ақиқат та әр адамның өзінің тағдырында тұрмын деген. Сен тағдырыңдағы, жеті атаңдағы сол жаманшылықтар, жүктерді жоймай, сен барып ана пәленше құрбан арқылы өтіп кетемін, анау арқылдың оның бәрі өтірік нәрсе да. Ешкім оны Құдай сендерге айтын, сендер менің алдыма жалғыз-жалғыз келесіңдер деген. Құдайдың алдында біз жалғыз-жалғыз келеміз. Неге? Сол жалғыз-жалғыз деген сөз, біз тағдырымен бірге барамыз мінекей. Әруағымызбен бірге барамыз мінекей. Жан әруақ мінекей. Аруаққа айналасың соны. Әруаққа есеп бересің, сосын әруаққа айналасың. Армен. Мына ар дегеннің өзі сымыз 8-ші біздің өрісіміз ғой, сырттағы сауытымыз. Енді ақтың өзі екі түрлі болады десең, бұл әрі тереңдеп кете береміз да. Бұл жерде қандай қазір сұрау, көп сұрақ қойып жатқандардың бәрі мына Құранды көбісі қазір таласын Құранды дұрыс оқып түсінбегеннен пайда болады. Осы қай қасіреттердің бәрі біз жаратылыс түсінбегеннен пайда болады. Осы бүкіл болып жатқан тексіздік, осындай азап құсып жатқандардың бәрі біз жүрегімізден сол берілген Алла Тағаланың берген нұрын, берген тағдырын, берген ғылымын дәнін жоғалтып алғанын пайда болады. Бірақ ештен кеш соның бәрін орнына қоюға Алла Тағала қазір қазақ халқына осындай мүмкіндік берді. Бұл Алланың берген сыйы қазіргі жатқан. Сондай жағдайда бірінші не қалай сөйлеу керек, кімге қалай айту керек, қандай баға беру керекті біз бірінші ұғымдылық сөзді меңгеруіміз керек. Ұғымдылық сөзді меңгеру үшін алдымен біз тазалықты мінекей, қазір адам сияқты киіне білуіміз керек та. Өзіміздің сасық иісімізді жағамыз, ол өзіміздің өрісімізбен байланысқан, біз жер анамызбен, жеті өрісімізбен, жалғанатымызды біз білуіміз керек. Соны меңгеріп, біз сонда ғана біз таза адал тамақты дәмін сезінетін жағдайға жетеміз да. Біз адал тамақ жей беруіміз керек оттың басында. Адал тамақ ішетін болсақ, біздің қанымыз тазарады. Міне, соның бәрі. Сен егер де қаның тазаратын болса, Алла Тағала ешқашанда сен жамандықымыз керінше, сен тұқымыңдағы тегіңдегі жамандықты қалай жоюды көрсетеді, жол жобасын береді.
Ал оған дейін мен Құдайдан мен соған жақындап кетем деген ол мүмкін емес. Енді тағы бір айта кететін жағдай Құранда тұр. Мұхаммед пайғамбар деген. Сендер деген болашақта біреуің оңға татысыңдар деген. Біреуің оңға татысыңдар. Қазіргі жағдайда деген біреуің екіге татысыңдар деген. Ол арабтарға берген үкім мінеге. Яғни арабтардың қазіргі бейнелеуі біреуді екіге көбейтіледі олар. Мысалы арабтар шариғат қазір осы меңгереді ғой. Олар соны екіге көбейтеді. Көбейтуші араб халқы. Ал енді қазақ халқы біз осы өзіміздің ата дәстүрімізбен біз осы құндылық меңгеретін болсақ, біздің тегіміз, қасиетіміз оңға көбейеді. Мінекей. Біз 10 адамға бір адам өзін түзеу арқылы 10 адамға көмек береді, жәрдем береді. Мінекей. Ол жеті адамнан бөлек. Сен жеті адам түгіндеп, осы өзіңнің ата салт-дәстүрімен жүретін болсаң, сен 10 адамға жарықты көбейтесің. Сен 10 адамға жарық көбейтетін болсаң, қазақ халқы осы арқылы оянады. Осы арқылы сенен берілген қуаттар беріледі, жарық беріледі, біз соны көбейтеміз. Сөйте-сөйте біз тіптен миллиардтаған Қытайдың өзін иманға шақыратын халық боламыз мінекей. Ана жүрген мінекей қазір қалай құтқару керек? Біз әрқайсымыз анау пәленді барып, Еуропаға неге жазып, біз пәленге оларды Қытай менен соғысып, я орыспен соғысымыз, біз әрқайсымыз өзіміз соғысымызды дүзеу арқылы, әруақ арқылы мынау тылсымда жатқан қаншама миллиондаған, миллиардтаған әруақтар жатырды бас көтерілмейді. Соларды көтеру арқылы біз әлем жаулаймыз да. Біз әлемге үстемдік жасап, әлемге ақыл айтып, біз көшбасшы осы ғылымды елге айналамыз. Сол ғылымды елге айналу үшін әр қайсымыз мінекей өзіміздің отын басымыздан, бала шағамыздан біз дұрыс ақ қуаттарды өндіруіміз керек. Біз дұрыс көлеңке шығаруымыз керек. Біз қуат қосуымыз керек. Біз қазір өзімізді өзіміз бірімізді-біріміз құтқаруымызға соның ол Құдай кімге саған беріп отыр? Онда шаруаң болмасын да, бірақ сен әр оқыған осы тазалық пен намазың, тақуалығың, сөйлеген сөзің арқылы көбейіп, соны бір ойратқан менің осы ең үлкен садақам Алла жолындағы мен жұмсаған мал жанымен соғысып жатырмын деп, жихатым осы деп түсіну керек та. Жихатты қазір біз бұны біреуді сөгіп дейміз, біз жихатты өзімізбен күресу арқылы біз соны оңға көбеюіміз керек қалайда. Солға оңға көбейетін бізде ең болмаса 10 мың қазақ шығатын болса, соның өзі жетеді. Осының соның өзі біз қазақ халқы біз мына алтын ғасырға қарай аяқ баса бастаймыз. Ел ояна бастайды мінекей. Соған жетейік ағайындар мінекей. Сондықтан әр қайсысын өзінен іздесін. Мына сұрақ қойғанды мен YouTube-тен көріп жатыр, біліп жатыр. Осыны көре салдым дей, маған керек екен. Оны Айболатқа алсам, Айболат бе, Айболат ештеңе білмеймін, мен ештеңе бере алмаймын. Біз ешкімге ештеме бере алмаймыз. Осы уақытқа дейін айтылып жатыр, осы уақытқа дейін түсіріліп жатыр. 18 жылдан астам бері өзім тәжірибемен әруақтар осы Алланың хикметін жаздырды. Соны оқу керек, зерттеу керек. Топ құрдық осыны. Әр қайсында тұрған белгілі бір қарсылықтарды жеңуші осы топта осындай қызмет жасап жатыр. Солардың бәрі менен гөрі жақсы біледі. Өйткені мен олардың өмірін мен өмір сүріп көрген жоқпын. Олар мен тек қана мен өз өмірім маған ұқсастарды Алла Тағала өзі көрсетеді да. Маған ұқсастар мен кімге қуат қоса аламын? Мен барлығына бірдей қуат болсам мүмкін, бірақ жағдай бар. Маған қазір Алланың берген бұл да бір хикметі, ол Құран арқылы осындай жәрдем беру, Құранның жалғануға мен осындай. Қалған жалған әркім өзінің еңбегіменен, әркім өзінің ықыласымен, тақуалығыменен ата жол жазбасын оқыңдар. Халиф Алтайдың тұрған мына Құран ақтарыңдар мінекей, қай соны жастанып жатып, соны кем дегенде 10 рет оқып шығыңдар мінекей. Міне жол деген. А оған бірақ оған жету үшін ең бірінші мына тақуалық керек, тазалық керек, мінекей сөздегі тазалық керек. Сосын мүмкін болған мүмкіндігінше айтушы емес, тыңдаушы болу керек та. Бізде айтушы емес қазір көп жағдай. Көбінесе сөйлеуші болып кеттіміз де бәріміз ақыл айтушы болып кеттік. Ақыл айтушы емес, тыңдаушы болу керек. Ақыл айтуға Алла Тағала өзі ердің жасына келеді. Әйелдер мінекей, әй дейтін әже, қой дейтін қожа уақытқан кезде қазақ сөгізді ғана ақыл айтқанда. Бізде қазір әжелік те жоқ, еркегімізде қожалық та жоқ. Анау тұрған жас бала ана тәпсір білімдерді оқып алады да, қалып сені боқтап әңгіме айтады. Сен ана шариғатың дұрыс емес, анауың дұрыс емес деп. Міне. Бұдан ол өзіне тек қана Құдайдың лағынетін жинап отыр. Осы біз мына өзің білме, білінгендіктен алма деген
қарғы ең болса, сол қарғыстан қалай қорғануды үйренетін десек, сонда қалған өзіне өзі оңай болады.